жер жүзін имансыздықтың қараңғылығы қаптап тұрған кез еді. Адамзаттың рухы солғын тартып, әлем бұзақылыққа, жабайылыққа толып, көз емес жүректер жылап тұрған заман болатын. Бақыттың бастауы болған таухид, яғни жалғыз Аллаға иман келтіру сенімі ұмытылып, ширк пен күпірлік барлық тарапқа жайылып кеткен еді. Өзінің туған қызын тірідей көміп жатқанда, жүрегі елжіреп қоймайтын адамдар өмір сүріп жатқан дәуір туғын. Адамзатты осы түнектен, рухани қараңғылықтан шығаратын бір ұлы затқа мұқтаждық туындаған еді. Сол кезде Алла Тағала өзінің шексіз мейірімі мен рақымымен бүкіл әлемге жарық нұр болар пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды жіберетін уақыт келген болатын. жылы 22 сәуір Рабиул әуел айының 12 түнінде дүйсенбі күні адамзат тарихындағы теңдессіз ұлы оқиға орын алды. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келді. Ол туған сәтте таң да атып келе жатқан еді. Яғни адамзаттың бақытының таңы атқан болатын. Міне, жалғыз Алланың дініне шақырушы, адамзатты екі дүниенің бақытына бастайтын пайғамбар дүниеге келді. Сол сәтте бүкіл әлем, періштелер мен жындар қуанышқа бөленді. Аспан мен жер шаттық нұрына бөленіп, қуанып жатты. Әмина анамыз жүкті кезінде ерекше бір түс көреді. Түсінде оған бір зат: «Ей Әмина, жақсылап тыңда. Сен өз ішіңде Алланың мейірімін алып жүрсің. Балаң дүниеге келгенде оның есімін Мұхаммед деп қой» деп айтады. Әмина анамыздың айтуынша, толғақ кезінде оған бір тәтті сусын, шербет ұсынылады. Сол сусынды ішкен сәтте айналасын нұрлы теңіз қоршап алады. Сол мезетте бүкіл әлем күткен пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келді. Ол саллаллаху алейхи уассалам сәжде күйінде соқ саусағын көтерген қалыпта туған. Сәлден соң әппақ бұлт сәбиді орап алады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам кіндігі кесілген күйінде дүниеге келген. Ал екі жауырынының ортасында қызғылт түсті, түкті інжу сияқты нұрлы пайғамбарлық мөрі бар еді. Бұл мөр адамзат күткен бақыттың белгісі болатын. Бөлменің іші нұрға толып, аспандағы жұлдыздар жерге төгіле жаздағандай жарқырап тұрды. Сол сәт адамзат тарихындағы ең нұрлы таң еді. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келген түні бір жұлдыз туды. Мұны көрген яһуди ғалымдары Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам туылғанын түсінді. Сахаба Хасан бин Сабит радиаллаху анху айтады: «Мен 8 жаста болатынмын. Бір күні таңертең бір яһуди: «Ей яһудилер» деп айқайлап жүгіріп жүрді. Яһудилер: «Не болды? Неге айқайлайсың?» деп оның қасына жиналған кезде ол: «Хабарларың болсын, Ахметтің жұлдызы осы түні туды. Ахмет осы түні дүниеге келді» деп жауап берді. Расулуллах саллаллаху алейхи уассалам туылған түні Қағбадағы бұттардың барлығы қирады. Уруа ибн Зубайр жеткізеді: Құрайштық бір топтың бір пұты бар болатын. Олар оны жылына бір рет тауап етіп, түйелер сойып, шарап ішетін. Тағы да солай бір күні пұттың жанына барған кезде оның жерде құлап жатқанын көреді. Оны тұрғызса, ол қайтадан құлайды. Бұл жағдай 3 рет қайталанады. Сосын оның жан-жағына жақсылап тіреулер қойып, сүйеп қойған кезде бір дауыс келеді: «Бір адам туылды. Жер бетінде барлық нәрсе қимылға келді. Қанша пұт бар болса, барлығы құлады». Патшалар қорқыныштан қалтырады. Бұл оқиға дәл Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам туылған түніне сәйкес келеді.
Мәдейн қаласындағы Иран шахының сарайының 14 мұнарасы қирады. Сол түні гүрілдеген дауыстан шошып оянған патша мен оның халқы көрген қорқынышты түстерін жортқанда, мұның үлкен бір өзгерістің белгісі екенін түсінді. Сондай-ақ сол түні мәжусилердің 1000 жылдан бері жанып тұрған үлкен оттары кенеттен сөніп қалды. Олар оттың сөнген күнінде белгілеп қойды. Ол шах сарайының мұнаралары құлаған күнге сай келеді. Сол кезеңде қасиетті деп саналатын Сава көлінің суы да сол түні бір сәтте тартылып кетеді. Шам жақта 1000 жылдан бері су ақпай тұрған және кеуіп қалған Сәмәуа өзенінің арнасы сол түні толбаға бастады. Пайғамбарымыз өмірге келген түнде және одан кейінгі күндерде де әлемде сол кезге дейін болмаған оқиғалар орын алды. Бұлардың барлығы соңғы пайғамбардың дүниеге келуінің белгілері еді. Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келгені туралы қуанышты хабарды естіген атасы Абдул-Мутталиб ерекше шаттыққа бөленді. Қуанышынан түйе, қой, ешкілерді сойдырып, 3 күн бойы үлкен дастархан жайып, елге сый құрмет көрсетті. Меккенің әрбір аймағында құрбандыққа мал шалынып, еті халыққа таратылды. Сәбиге есім қоятын уақыт келгенде, жиналғандар Абдул-Мутталибтен «Бұл балаға қандай ат қоясың?» деп сұрайды. Сонда ол «Оның есімін Мұхаммед деп қоямын» деп жауап береді. Неге ата-бабамыздың әдетіндегідей басқа ат емес, бұрын естімеген есімді таңдадың дегенде Абдул-Мутталиб былай деді: «Мен оның есімін Мұхаммед деп қойдым, өйткені Алла тағала да адамдар да оны мақтасын деп тіледім». Ал әлемдердің мырзасы Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге келерден 2 ай бұрын әкесі Абдулла сауда мақсатымен Шам еліне сапар шегеді. Саудасын аяқтап келе жатқанда Мәдина қаласына жеткен кезде науқастанып, сол жерде қайтыс болады. Осылайша пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам дүниеге жетім күйінде келеді. Бірақ ол бүкіл адамзатқа рухани жүректерге нұр, әлемге мейірім болу үшін жіберілді.